Майли Сайрус ғашығын Instagram арқылы тауыпты. Думанды кеште өзіңді еркін сезіну үшін не істеу керек? Жұлдыздар кеңес береді. А-студионың әншісі ана атанды. Кэти Тапурия өмірге тұңғышына келді. Геннадий Головкин мен Флойд Майвезер бір-бірін сөзбен түйреп сес көрсетті. Сәлем достар, назарларыңызда ревью бағдарламасы. Сіздермен бірге Тәуекел Мүслім және мен Салтанат Бекжігітова. Майли Сайрус елді дүрліктіруден айныр емес. МФА кешіне әнші жаңа бойфрендті ерте келіпті. Дегенмен әншінің бұл қылығын жақтыра қоймаған жұрт, қасындағысы ел қызғатындай жігіт емес деп күбірлесіп жатты. Жұлдыздар арасындағы мұндай ой-пікірлердің туындауына себеп те бар. Майлидің таңдауы түскен жігіт салтанатты кешке кеудесін жалаңаштап декольте киіп келіпті. Оның жанында әншінің алтынмен апталған көйлегі тұрмақ, өзі де жұрт назарынан тыс қалды. Мұны байқаған Сайрус Тайлер Форд есімді жігітті Инстаграмнан тапқанын және жай ғана ерте келгенін айтып ақтала бастады. Дегенмен әншінің жігітіне көз салғандар да кездесіп жатты. Трансгендер модель Андреа Пежич әйел кейпінен кейін қуана айтып, енді Сайрусқа бәсекелес бола алатынын да жасырмады. Майли өз танымалдылығын дұрыс пайдалана білетін жұлдыздардың қатарынан. Ол өте ақылды қыз, кез келген мүмкіндікті жібермей шоу жасай біледі. Андреа әншіні жер-көкке сыйғызбай мақтап жатқан сәтте Хайди Клум бұл кештен қандай табыс түсетінін болжап алаңдаумен болды. Естеріңізге сала кетейік, МФА қайырымдылық іс-шара. Мен мұндай кештерден қалмаймын, қалталы азаматтар баршылық, сондықтан жақсы табыс түсетініне үміттімін. Дәл сол кезде Нью-Йоркте кино әлемінің нәзік жандыларының басын қосқан салтанатты кеш бастау алды. Сандра Баллок, Николь Кидман, Кейт Мара сынды жұлдыздар жиналып, Голливудтың актрисаларға деген көзқарасын өзгерту керектігін айтты. Мысалы, кинопродюсерлердің оларға ұсынатын гонорары актерлардың ақысынан 2 есе аз көрінеді. Біз енді қыз балаларды жастайынан кино өнеріне баулып, қолдарына камера ұстатып үйретеміз деп шештік. Негізгі қосар ойларым жетерлік. Кино әлем аруларының құқығы тапталса да, олар бағалы әшекейлерін тағып, қымбат көйлек киіп, еркек атаулыдан баяғыда басы озғандарын көрсетуге тырысты. Отандық шоу-бизнес өкілдерінің бір дастархан басында кездесіп, көңіл көтеретін кезі аптаның ортасына тура келеді. Демалыс күндері той-томалақтан қолы тимейтін жұлдыздар күні кеше тағы бас қосты. Олар осындай кештерге жиналу барысында әріптестерінен бір мысқал кем қалғысы келмейтіндіктерін жасырмайды. Сонымен өнер иелерінің думанды патиге қалай даярланғанын тыңдап көрелік. Жұлдыздардың басы қосылған жиындардың жазылмаған бірнеше қағидасы бар. Ең әуелі сәнді, әрі неғұрлым қымбат киініп, нәзік жандыларға бояуды көбірек жағып келу қажет. Олар кездесіп, саулық сұрасқан соң, өздері бұрыннан араласатын әріптестерімен топ құрып, көңіл көтеруді бастайды. Ал үшінші және әрбір әнші бұлжытпай орындайтын ереже Инстаграмдағы фолловерлеріне қайда жүргеннен есеп беру үшін суретке түсу. Соңғы кездері отандық шоу-бизнесте жүрген ер адамдар арасында қарапайым костюм шалбар кию сәнге айналған. Сірә үнемі баратын жерлер той-томалақ, ал ондағы көретін қонақтарының бәрі классикалық үлгіде киініп жүретін болғандықтан соңғы тренд осы деп түсінсе керек. Нақты мынандай мерекеге, мынандай іс-шараға костюм шалбар киіп, мынандайға кимеу керек деген ондай заңдылық, ондай қағида жоқ деп ойлаймыз. Әркімнің өзінің талғамы бар. Сол сияқты өзіміз осындай киініп келуді ұйғардық. Ер азаматқа костюм артық болмайтын шығар, біріншіден, екіншіден әдейі сол дайындалып суланып немесе бір арнайы киім алу менде жоқ қасиет. Ер жігіттің киімі ол осы костюм деп ойлаймын, сондықтан да өзіміз осы киінгенді ұнатамыз, сол себепті көп ойланбай костюмымызды кидік. Ал шоу-бизнестің сылқымдары көйлектің түр-түрін таңдауда алдарына жан салмаған. Бәрі де кештің ең әдемі аруы атануға барын салып баққан. Бикештердің осы патиге киіп келген көйлектерінің үздігін таңдау құқығын біз Инстаграмдағы оқырмандарымыздың еншісіне қалдырған едік. Сонымен бұл бәйгеде Лидо, Луина, Адеми, Рано Умарова және Жамиля Серкебаевалар бақ сынады. Фолловерлеріміз сайыстың қола жүлдесін Лидоның қанжығасына байлап берді. Ал күміс Луинаның еншісінде кетті. Ең үздігі Раноның қызыл көйлегі деп таныған көрермен әншінің қанжығасын алтынмен майлады. Адема Сейфулла, Никита Хасанов, Дәулет Атабаев, ревью жаңалықтары. Әйгілі А-студионың әншісі Кэти Тапурия ана атанды. Сүйінші хабармен әнші алғашқы болып, өз оқырмандарымен бөлісті. Кэти сүйікті жарына қыз сыйлады.
15 маусым күні ақшта тұңғышын босанған Кетидің қуанышында шек жоқ. Бұған әрине желідегі жүктеген суреті куә. Әнші бұл фотоның астына қызына Оливия деп есім берілгенін де жазған. Кети Топория сүйіктісі Лев Гейхман есімді кәсіпкермен 2013 жылдың қыркүйегінде отау құрған еді. Левтің бұрынғы некесінен 16 жасар Соня есімді қызы бар екенін айта кетейік. Ал Джонни Депптің қызы Лили Роуз Депп осыдан аз ғана уақыт бұрын алғашқы фото түсірілімін сәтті өткізген еді. Енді міне құрбыларымен көңіл көтерген сәтін назарларын алған папарацци өкілдерінен Лили Роуз ес қышылмай өзін еркін ұстаған көрінеді. Соған қарағанда Лилидің танымалдылыққа бойы үйрене бастағаны байқалады. Ал Мадонна ханым өзінің жақын күндері жарыққа шығуға тиіс болған жаңа бейнебаянының барысын өзгертіп, туындысына өзінің жұлдызды құрбыларымен бірге түсуді шешіпті. Клипке Мадоннамен бірге таспаланатын жұлдыздар қатарында Бейонс, Кэти Перри, Майли Сайрустар бар. Бұл идея Тейлор Свифттің Bad Blood әнінің түсірілімінде қолданылған еді. Сондықтан да сыншылар Мадоннаның осы қателігін жан-жақты талқыға салуда. Ал ғаламтор бетінде бүгін пайда болған Кейт Мостың дәл осы суреттері жанкүйерлерінің жағасын ұстатты. 41 жастағы сәнбике соңғы уақыттарда түнгі клубтарға бас сұққанды жиілетіпті. Ал табынушылар Кейттің денсаулығына алаңдай бастадық дейді. Ішімдікке аса әуестікпен сәнбикенің өзіне салғырт қарауы ауыр сырқатқа соқтыруы мүмкін екенін айтады. Дархан Рахымжан, Ревизия жаңалықтары. Мемлекеттік гранты емденіп, медициналық және педагогикалық жоғарғы оқу орындарын тәмамдаған соң, студенттер тегін алған білімдерін өтеулері қажет. Оқу заңына осындай өзгерістер енгізілмек. Яғни жас мамандар министрліктің жолдамасымен жіберілген еліміздің шалғай аудандарына жұмыс істеуі тиіс. Бұл жаңалыққа студенттер қауымы не айтар екен? Оқу орнын аяқтаған соң жас мамандар еліміздің шалғай аймақтарына барып жұмыс істеуге міндетті. Бірақ бұл жауапкершілік тек ауылдық квота жеңілдігін алғандарға жүктеледі. Бұған қоса, түлектерде қызметке баратын жерін таңдауға да мүмкіндік бар. Дегенмен бұл шешімге қарсылық танытып, қалада қалып жұмыс істейтіндер де бар көрінеді. Ондай жағдайда студенттен оқу ақысы сот арқылы алынады. Түлектер біздің ауылдық жерге барғанды түсінбейді, өздерінің міндеттерін түсінбей, қалаға келіп жұмыс жасап жатыр көбісі. Ауылдық жердің деңгейі ұнамайды. Алматыда бізде ыстық су, суық су жоқ дейді. О жақта кейде электричество кетіп қалады дейді. Әзірге аймақтарда дәрігерлер мен мұғалімдердің жетіспеушілігі ғана анық байқалады. Сондықтан білім грантын өтеу тек осы екі мамандық иелеріне ғана жүктеліп отыр. Жақын күндері өзге саланы меңгерген түлектер де бұл қатарға қосылмақ. Үкімет біріншіден оған көп ақша төлеп отыр. Сөйтіп үкіметтің грантына о бала оқып отыр. Әрбір мекемеде дәрігер болу керек, ол халыққа қызмет жасау керек. А егер бітірген бала мен бармайым, істемеймін деп ататын болса, бір жағынан мына баланың құқығын біз қорғағанмен ана жердегі медициналық қызмет алмаған халықтың құқығын кім қорғайды? Бакалавр дипломын ауылдық квотамен алып, сол жылы жұмысқа кірісіп кетемін десеңіз ғана міндеттелетін 3 жылдық өтем білімін әрі қарай жалғаймын дегендерге әсер етпейді. Мамандар мұны жұмыспен қамтудың тиімді тәсіліне балап отыр. Олардың бұл тұжырыммен студенттер де келісетін сынды. Ауылдың жағдайы, аудан жағдайы жаман емес. Ол жақта да өзіміз сияқты қалалық сияқты мамандар бар. Өзім ауылыма барып, туған жеріме, ағайын туысқандарыма көмектесіп, сол жерден өзіме жеке клиника ашып алған дұрыс. Бұл жерде біреудің қол астында істегеннен гөрі. Өзім кішкене тәжірибемді жинағанымша, ауылдық жерде жұмыс істеуді жөн көрдім. Кейінірек қалалық жерге орналасуға тырысармын. Енді талапкерлеріміз мамандық таңдаудан жаңылмаса болғаны. 4 жыл көздің майын тамызып оқып, 3 жыл сол салада жұмыс істеуге тура келеді. Әдема Сейфулла, Ерлан Абдолиев, Дәурен Мерғалиев, Ревизия жаңалықтары. Отандасымыз Геннадий Головкин шаршы алаңдағы теңдессіз шеберлігінің арқасында әлемге танылып, тіпті кәсіпқой бокста белді спортшылардың біріне айналып үлгерді. Ол бүгінде ешқашан жеңілістің ащы дәмін татпаған әйгілі Флойд Мейвезермен жұдырықтасуға ниетті екенін жеткізген болатын. Алайда қара нәсілді боксшыда қарап қалмай, Генаның бұл ұсынысына жауап қайтарды. Орта салмақ дәрежесіндегі әлем чемпионы Геннадий Головкин бүгінде дүние жүзіндегі асқақтап тұрған азулы боксшылардың қатарына енді. Оның мұндай нәтижеге қол жеткізуі кәсіпқой бокстағы үздіксіз жеңістерінің жемісі. Отандасымыз осыдан біраз уақыт бұрын шетелдік бақ өкілдерінің біріне әйгілі былғары қолғап шебері америкалық Флойд Мейвезермен шаршы алаңға шыққысы келетінін жариялаған болатын.
Бұл ғажап кездесу болар еді. Ең бастысы мен Флойд Мейвезерді тізе бүктіреп, бұл менің жеке басыма қатысты емес. Бұл бизнес. Мен оны жеңетіме 100% сенімдімін. Сондай-ақ мен кез келген боксшыны жеңуге дайын екенімді айтқым келеді. Кәсіпқой бокс саласында ешқашан жеңіліп көрмеген америкалық былғары қолғап шебері Мейвезерде көп уақытты созбай қазақстандық әріптесін келеке қылып, журналистер арқылы жауабында берген еді. Кәсіпқой бокста бәрі менімен шаршалаңға шыққысы келеді. Бірақ басым көпшілігінің қалтасы көтере бермейді. Ал Головкин болса осы уақытқа дейін ешқашан топ боксшылармен жұдырықтасқан емес. Сондықтан оның бұл шешіміне барлығымыз таңғалып отырмыз. Қос боксшы әзірге бақ өкілдерінің көмегіне жүгініп, бір-бірімен ауызша жекпе-жек жасап жатыр. Шаршалаңда жұдырықтасуға бірі қаржының аздығын айтса, екіншісі өзіне лайықты қарсылас көрмей отыр. Бір қызығы екі спортшының да келесі кездесуі осы жылдың қыркүйек айында өтеді деп жоспарлануда. Сондай-ақ қазақстандық теннисші Зарина Диас үшін ақштың Бирмингем қаласында өтіп жатқан турнир сәтті басталды. Отандасымыз екі кездесу нәтижесінде де 7-6 есебімен украиналық қарсыласы Катерина Бондаренкодан басым түсті. Серік Қазаязбаев, ревью жаңалықтары. Композиторлар бүгінгінің хит әні ертең ретро туындыға айналарына неліктен күмәнданып отыр. Табысты фильмдердің көшін бастаған Разлом Сан-Андресті тақтан тайдырған кім? Кешегі Шәмші Қалдаяқов, Нұрғиса Тілендиевтің әндері бүгінде ретроға айналып, өміршеңдігін жойған емес. Ал қазіргі композиторлардың әуендері келер ұрпақтың жадында сақталмайтын сияқты. Бұл біздің сөзіміз емес, дәл сол сазгерлердің айтқан пікірі. Нағыз ән жылдар өткен сайын өз өміршеңдігін көрсетіп, ат аталып, әуені ел жадында жатталып қалады. Ал қазіргі таңда шырқалып жүрген әндердің болашағы қандай? Бұл бүгінгінің композиторларын толғандырған сұрақ. Сазгерлердің өзі қазіргі әуендердің келер ұрпаққа ретро болып жетуі екі талай дейді. Болмайды ретро. Себебі қазіргі әндердің бәрі бір апталық, бір айлық, ары кетсе бір жылдық. Ол бірақ нәрсе деп ойлаймын, жүректен шықпаған әндер ол жүрекке жетіп қалып кетпейді. Қазіргі жазылып атқан әндер, оларды енді 100 жылдан кейін айтылады, 100 жылға қойып, 20-30 жылдан кейін айтыла ма деген сұрақ туындайды, көру керек. Мен ойымша, олардың ішіне мүмкін 2-3 ғана шығар. Бірақ бүкіл хит болған әндер 30-50 жылдан кейін халық айтады деп мен сенімім жоқ. Ақша күні-күнде гүлге кетеді, сөйтіп чеге-чеге өмір өтеді, ұмытылып кешегі. Дәл осындай әуендер бүгінгі тыңдарманның құлағына сіңіп қалған. Қазіргінің тілімен айтқанда хит. Ал композиторлар қауымы бұл үрдістің өткінші екенін ескертеді. Хит ән деп жатамыз. Хит әннің ғұмыры мүмкін 5 жыл болар. 5 жылдың арасында хит әнмен табыс тауып қалуы болады, басып қалуы болады, алып қалуы болады. Ары кетсе 10 жыл шығар. Уақытша бір хит болуы мүмкін. Аздан бір 2 жылдан кейін ақыры жаңағыдай сөне бастайды, жылуы кете бастайды. Ал әнші әрі композитор Ескендір Хасанғалиевтің бүгінгі жеңіл әуендердің орнын патриоттық әндер алмастырса деген асқақ арманы бар. Жалпы менің ойым, мына патриоттық әндерді көбірек айту керек сияқты. Патриоттық әндерді. Ел туралы, туған жер туралы, жалпы отан туралы мінекей. Сол әндер кішкене қазір бізде аздау сияқты көрінеді. Осылайша композиторлардың бір тобы өнердің арзандағанын айтып, саны көп әндердің сапасының сын көтермейтінін жеткізді. Десек те әлі де кеш емес. Сазда әуендер талған биік тыңдарманын тауып, кейінгі ұрпаққа ретро әндер болып жетеді деген үмітіміз бар. Серік Қазаязбаев, Ерлан Абдуалиев, ревью жаңалықтары. Жаңаның аты қашанда жаңа. Осы аптада табысты фильмдер топтамасында жуырда ғана жарыққа шыққан тың туынды көш бастап тұр. Ал ескі кинокартиналарды шетке ысырып, алғашқы орынға жайғасқан бұл фильмді бір емес, қос елдің киногерлері таспалаған екен. Олай болса, соңғы 7 күнде қаржыға кенелген кинолар топтамасын дәл қазір бірге білетін боламыз. Здесь ведь безопасно, правда? Әлемдегі кинотеатрлардың кассасына осы аптада қаржы толтыру жағынан оқ бойы озықтырған туынды «Мир юрского периода». Қалың көпшілікке ұсынылғанына бір аптадай ғана уақыт өткен бұл кино картинаны Америка мен Қытайдың режиссерлары таспалаған. Аталмыш фильм атыс шабыс, қиял ғажайып сынды жанрларды тоғыстырған екен. Ал табысы шығармашылық ұжымның еңбегін ақтаған сыңайлы. 7 күнде бұл фильм 307 миллион ақш долларын жинаған.
Соңғы 2 аптада алғашқы қатардан көрінген Разлом Сан-Андреас кинокартинасы бұл жолы 2-ші орынды еншіледі. Брэд Пейтонның режиссерлық жұмысын тамашалауға келген көрерменнің қарасы азайған тәрізді. Оны жиналған қаржыдан аңғармау мүмкін емес. Өткен топтамада 97 миллионмен көш бастаған туынды соңғы 7 күнде бұл көрсеткішін 2 есеге азайтып, 42 миллион ақш ақшасын қанағат тұтты. Тыңшы, аталмыш кинокартина өткен аптадағы жетістігін қайталай алмай отыр. Соған қарағанда Тыңшының басынан өткерген оқиғасы көрерменді аса қызықтыра қоймаған тәрізді. Өткен топтамамен салыстырғанда 1 сатыға төмен түскен туындының соңғы 7 күндегі жинаған қаржысы да көңіл қуантарлықтай емес. Сонымен осы аптадағы Тыңшының тапқан табысы 13 миллионнан астам ақштың құнды қағазын құрап отыр. Өткен аптада мәртебелі үздік үштіктен көрінген Астрал 3 кинокартинасы бұл жолы 4-ші орынға жайғасыпты. Үлкен экранға жол тартқанына 2 аптадай уақыт өткен фильм қазірдің өзінде көрерменін жоғалтып жатыр. Көріпкел Элис Райнердің образын бейнелейтін бұл туынды соңғы топтамада 14 миллион жинаған болса, осы аптада 6 миллион ақш долларымен шектелген. Жаңа туындылар жарыққа шыққан сәттен бастап көрермені апта санап азайып келе жатқан кинокартинаның бірі Безумный Макс. Режиссер Джордж Миллердің еңбегі өткен аптада 11 миллион ақш долларымен 5-ші сатыны иемденсе, бұл жолы да соңғы орынға іліккен. Ал осы аптадағы тапқан табысы 2 есеге азайып 5 миллионды қанағат тұтты. Серік Қазаязбаев, ревью жаңалықтары. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Бірге түсуді шешіпті. Клипке Мадоннамен бірге таспалынатын жұлдыздар қатарында Бейонс, Кэти Перри, Майли Сайрустар бар. Бұл идея Тейлор Свифттің Bad Blood әнінің түсірілімінде қолданылған еді. Сондықтан да сыншылар Мадоннаның осы қателігін жан-жақты талқыға салуда. Ал ғаламтор бетінде бүгін пайда болған Кейт Мостың дәл осы суреттері жанкүйерлерінің жағасын ұстатты. 41 жастағы сәнбике соңғы уақыттарда түнгі клубтарға бас сұққанды жиілетіпті. Ал табынушылар Кейттің денсаулығына алаңдай бастадық дейді. Ішімдікке аса әуестікпен сәнбикенің өзіне салғырт қарауы ауыр сырқатқа соқтыруы мүмкін екенін айтады. Дархан Рахымжан, ревью жаңалықтары. Мемлекеттік гранты емденіп, медициналық және педагогикалық жоғарғы оқу орындарын тәмамдаған соң, студенттер тегін алған білімдерін өтеулері қажет. Оқу заңына осындай өзгерістер енгізілмек. Яғни жас мамандар министрліктің жолдамасымен жіберілген еліміздің шалғай аудандарына жұмыс істеуі тиіс. Бұл жаңалыққа студенттер қауымы не айтар екен? Оқу орнын аяқтаған соң жас мамандар еліміздің шалғай аймақтарына барып жұмыс істеуге міндетті. Бірақ бұл жауапкершілік тек ауылдық квота жеңілдігін алғандарға жүктеледі. Бұған қоса, түлектерде қызметке баратын жерін таңдауға да мүмкіндік бар. Дегенмен бұл шешімге қарсылық танытып, қалада қалып жұмыс істейтіндер де бар көрінеді. Ондай жағдайда студенттен оқу ақысы сот арқылы алынады. Түлектер біздің ауылдық жерге барғанды түсінбейді, өздерінің міндеттерін түсінбей қалаға келіп жұмыс жасап жатыр көбісі. Ауылдық жердің деңгейі ұнамайды. Алматыдай бізде ыстық су, суық су жоқ дейді. О жақта кейде электричество кетіп қалады дейді. Әзірге аймақтарда дәрігерлер мен мұғалімдердің жетіспеушілігі ғана анық байқалады. Сондықтан білім грантын өтеу тек осы 2 мамандық иелеріне ғана жүктеліп отыр. Жақын күндері өзге саланы меңгерген түлектер де бұл қатарға қосылмақ. Үкімет біріншіден оған көп ақша төлеп отыр. Сөйтіп үкіметтің грантына обалап оқып отыр. Әрбір мекемеде дәрігер болу керек, ол халыққа қызмет жасау керек. А егер бітірген бала мен бармайым, істемеймін деп ататын болса, бір жағынан мына баланың құқығын біз қорғағанмен ана жердегі медициналық қызмет алмаған халықтың құқығын кім қорғайды? Бакалавр дипломын ауылдық квотамен алып, сол жылы жұмысқа кірісіп кетемін десеңіз ғана міндеттелетін 3 жылдық өтем білімін әрі қарай жалғаймын дегендерге әсер етпейді. Мамандар мұны жұмыспен қамтудың тиімді тәсіліне балап отыр. Олардың бұл тұжырыммен студенттер де келісетін сында. Ауылдың жағдайы, аудан жағдайы жаман емес. О жақта да өзіміз сияқты қалалық сияқты мамандар бар. Өзім ауылыма барып, туған жеріме, ағайын туысқандарыма көмектесіп, сол жерден өзіме жеке клиника ашып алған дұрыс. Бұл жерде біреудің қол астында істегеннен гөрі. Өзім кішкене тәжірибемді жинағанымша, ауылдық жерде жұмыс істеуді жөн көрдім. Кейінірек қалалық жерге орналасуға тырысармын. Енді талапкерлеріміз мамандық таңдаудан жаңылмаса болғаны. 4 жыл көздің майын тамызып оқып, 3 жыл сол салада жұмыс істеуге тура келеді. Адима Сейфулла, Ерлан Абдолиев, Дәурен Мерғалиев, ревью жаңалықтары. Отандасымыз Геннадий Головкин шаршы алаңдағы теңдесі шеберлігінің арқасында әлемге танылып, тіпті кәсіпқой бокста белді спортшылардың біріне айналып үлгерді. Ол бүгінде ешқашан жеңілістің ащы дәмін татпаған әйгілі Флойд Мейвезермен жұдырықтасуға ниетті екенін жеткізген болатын. Алайда қара нәсілді боксшы да қарап қалмай, Генаның бұл ұсынысына жауап қайтарды.
Орта салмақ дәрежесіндегі әлем чемпионы Геннадий Головкин бүгінде дүние жүзіндегі аты асқақтап тұрған азулы боксшылардың қатарына енді. Оның мұндай нәтижеге қол жеткізуі кәсіпқой бокстағы үздіксіз жеңістерінің жемісі. Отандасымыз осыдан біраз уақыт бұрын шетелдік бақ өкілдерінің біріне әйгілі былғары қолғап шебері америкалық Флойд Мейвезермен шаршалаңға шыққысы келетінін жариялаған болатын. Бұл ғажап кездесу болар еді. Ең бастысы мен Флойд Мейвезерді тізе бүктіреп, бұл менің жеке басыма қатысты емес. Бұл бизнес. Мен оны жеңетіме 100% сенімдімін. Сондай-ақ мен кез келген боксшыны жеңуге дайын екенімді айтқым келеді. Кәсіпқой бокс саласында ешқашан жеңіліп көрмеген америкалық былғары қолғап шебері Мейвезерде көп уақытты созбай қазақстандық әріптесін келеке қылып, журналистер арқылы жауабында берген еді. Кәсіпқой бокста бәрі менімен шаршалаңға шыққысы келеді. Бірақ басым көпшілігінің қалтасы көтере бермейді. Ал Головкин болса осы уақытқа дейін ешқашан топ боксшылармен жұдырықтасқан емес. Сондықтан оның бұл шешіміне барлығымыз таңғалып отырмыз. Қос боксшы әзірге бақ өкілдерінің көмегіне жүгініп, бір-бірімен ауызша жекпе-жек жасап жатыр. Шаршалаңда жұдырықтасуға бірі қаржының аздығын айтса, екіншісі өзіне лайықты қарсылас көрмей отыр. Бір қызығы екі спортшының да келесі кездесуі осы жылдың қыркүйек айында өтеді деп жоспарлануда. Сондай-ақ қазақстандық теннисші Зарина Диас үшін ақштың Бирмингем қаласында өтіп жатқан турнир сәтті басталды. Отандасымыз екі кездесу нәтижесінде де 7-6 есебімен украиналық қарсыласы Катерина Бондаренкодан басым түсті. Серік Қазаязбаев, ревью жаңалықтары. Композиторлар бүгінгінің хит әні ертең ретро тондыға айналарына неліктен күмәнданып отыр. Табысты фильмдердің көшін бастаған Разлом Сан-Андресті тақтан тайдырған кім? Кешегі Шәмші Қалдаяқов, Нұрғиса Тілендиевтің әндері бүгінде ретроға айналып, өміршеңдігін жойған емес. Ал қазірде композиторлардың әуендері келер ұрпақтың жадында сақталмайтын сияқты. Бұл біздің сөзіміз емес, дәл сол сазгерлердің айтқан пікірі. Нағыз ән жылдар өткен сайын өз өміршеңдігін көрсетіп, ат аталып, әуені ел жадында жатталып қалады. Ал қазіргі таңда шырқалып жүрген әндердің болашағы қандай? Бұл Майли Сайрус ғашығын Инстаграм арқылы тауыпты. Думанды кеште өзіңді еркін сезіну үшін не істеу керек? Жұлдыздар кеңес береді. А-студионың әншісі ана атанды. Кэти Тапурия өмірге тұңғышына келді. Геннадий Головкин мен Флойд Мейвезер бір-бірін сөзбен түйреп сес көрсетті. Сәлем достар, назарларыңызда ревью бағдарламасы сіздермен бірге. Тәуекел Мүслім және мен Салтанат Бекжігітова. Майли Сайрус елді дүрліктіруден айныр емес. Эмфар кешіне әнші жаңа бойфрендті ерте келіпті. Дегенмен әншінің бұл қылығын жақтыра қоймаған жұрт, қасындағысы ел қызғатындай жігіт емес деп күбірлесіп жатты. Жұлдыздар арасындағы мұндай ой пікірлердің туындауына себеп те бар. Майлидің таңдауы түскен жігіт салтанатты кешке кеудесін жалаңаштап декольте киіп келіпті. Оның жанында әншінің алтынмен апталған көйлегі тұрмақ, өзі де жұрт назарынан тыс қалды. Мұны байқаған Сайрус Тайлер Форд есімді жігітті Инстаграмнан тапқанын және жай ғана ерте келгенін айтып ақтала бастады. Дегенмен әншінің жігітіне көз салғандар да кездесіп жатты. Трансгендер модель Андреа Пежич әйел кейпінен кейін қуана айтып, енді Сайрусқа бәсекелес бола алатынын да жасырмады. Майли өз танымалдылығын дұрыс пайдалана білетін жұлдыздардың қатарынан. Ол өте ақылды қыз, кез келген мүмкіндікті жібермей шоу жасай біледі. Андреа әншіні жер-көкке сыйғызбай мақтап жатқан сәтте Хайди Клум бұл кештен қандай табыс түсетінін болжап алаңдаумен болды. Естеріңізге сала кетейік, Эмфар қайырымдылық іс-шара. Мен мұндай кештерден қалмаймын, қалталы азаматтар баршылық, сондықтан жақсы табыс түсетініне үміттімін. Дәл сол кезде Нью-Йоркте кино әлемінің нәзік жандыларының басын қосқан салтанатты кеш бастау алды. Сандра Баллок, Николь Кидман, Кейт Мара сынды жұлдыздар жиналып, Голливудтың актрисаларға деген көзқарасын өзгерту керектігін айтты. Мысалы, кинопродюсерлердің оларға ұсынатын гонорары актерлардың ақысынан 2 есе аз көрінеді. Біз енді қыз балаларды жастайынан кино өнеріне баулып, қолдарына камера ұстатып үйретеміз деп шештік. Негізгі қосар ойларым жетерлік. Кино әлемі аруларының құқығы тапталса да, олар бағалы әшекейлерін тағып, қымбат көйлек киіп, еркек атаулыдан баяғыда басып озғандарын көрсетуге тырысты. Отандық шоу-бизнес өкілдерінің бір дастархан басында кездесіп, көңіл көтеретін кезі аптаның ортасына тура келеді. Демалыс күндері той-томалақтан қолы тимейтін жұлдыздар күні кеше тағы бас қосты. Олар осындай кештерге жиналу барысында әріптестерінен бір мысқал кем қалғысы келмейтіндіктерін жасырмайды. Сонымен өнер иелерінің думанды патиге қалай даярланғанын тыңдап көрелік.
Жұлдыздардың басы қосылған жиындардың жазылмаған бірнеше қағидасы бар. Ең әуелі сәнді, әрі неғұрлым қымбат киініп, нәзік жандыларға бояуды көбірек жағып келу қажет. Олар кездесіп, саулық сұрасқан соң, өздері бұрыннан араласатын әріптестерімен топ құрып, көңіл көтеруді бастайды. Ал үшінші және әрбір әнші бұлжытпай орындайтын ереже Инстаграмдағы фолловерлеріне қайда жүргеннен есеп беру үшін суретке түсу. Соңғы кездері отандық шоу-бизнесте жүрген ер адамдар арасында қарапайым костюм шалбар кию сәнге айналған. Сірә үнемі баратын жерлер той-томалақ, ал ондағы көретін қонақтарының бәрі классикалық үлгіде киініп жүретін болғандықтан соңғы тренд осы деп түсінсе керек. Нақты мынандай мерекеге, мынандай іс-шараға костюм шалбар киіп, мынандайға кимеу керек деген ондай заңдылық, ондай қағида жоқ деп ойлаймыз. Әркімнің өзінің талғамы бар. Сол сияқты өзіміз осындай киініп келуді ұйғардық. Ер азаматқа костюм енді артық болмайтын шығар, біріншіден, екіншіден әдейі сол дайындалып суланып немесе бір арнайы киім алу менде жоқ қасиет. Ер жігіттің киімі ол осы костюм деп ойлаймын, сондықтан да өзіміз осы киінгенді ұнатамыз, сол себепті көп ойланбай костюмымызды кидік. Ал шоу-бизнестің сылқымдары көйлектің түр-түрін таңдауда алдарына жан салмаған. Бәрі де кештің ең әдемі аруы атануға барын салып баққан. Бикештердің осы патиге киіп келген көйлектерінің үздігін таңдау құқығын біз Инстаграмдағы оқырмандарымыздың еншісіне қалдырған едік. Сонымен бұл бәйгеде Лидо, Луина, Адеми, Рано Умарова және Жамиля Серкебаевалар бақ сынады. Фолловерлеріміз сайыстың қола жүлдесін Лидоның қанжығасына байлап берді. Ал күміс Луинаның еншісінде кетті. Ең үздігі Раноның қызыл көйлегі деп таныған көрермен әншінің қанжығасын алтынмен майлады. Адема Сейфулла, Никита Хасанов, Дәулет Атабаев, ревью жаңалықтары. Әйгілі А-студионың әншісі Кэти Тапурия ана атанды. Сүйінші хабармен әнші алғашқы болып, өз оқырмандарымен бөлісті. Кэти сүйікті жарына қыз сыйлады. 15 маусым күні ақшта тұңғышын босанған Кэтидің қуанышында шек жоқ. Бұған әрине желідегі жүктеген суреті куә. Әнші бұл фотоның астына қызына Оливия деп есім берілгенін де жазған. Кэти Тапурия сүйіктісі Лев Гейхман есімді кәсіпкермен 2013 жылдың қыркүйегінде отау құрған еді. Левтің бұрынғы некесінен 16 жасар Соня есімді қызы бар екенін айта кетейік. Ал Джонни Депптің қызы Лили Роуз Депп осыдан аз ғана уақыт бұрын алғашқы фото түсірілімін сәт өткізген еді. Енді міне құрбыларымен көңіл көтерген сәтін назарларын алған папарацци өкілдерінен Лили Роуз ес қышылмай өзін еркін ұстаған көрінеді. Соған қарағанда Лилидің танымалдылыққа бойы үйрене бастағаны байқалады. Ал Мадонна ханым өзінің жақын күндері жарыққа шығуға тиіс болған жаңа бейнебаянының барысын өзгертіп, туындысына өзінің жұлдызды құрбыларымен бүгіннің композиторларын толғандырған сұрақ. Сазгерлердің өзі қазіргі әуендердің келер ұрпаққа ретро болып жетуі екі талай дейді. Болмайды ретро. Себебі қазіргі әндердің бәрі бір апталық, бір айлық, ары кетсе бір жылдық. Ол бірақ нәрсе деп ойлаймын, жүректен шықпаған әндер ол жүрекке жетіп қалып кетпейді. Қазіргі жазылып атқан әндер, оларды енді 100 жылдан кейін айтылады, 100 жылға қойып, 20-30 жылдан кейін айтыла ма деген сұрақ туындайды. Көру керек. Мен ойымша, олардың ішіне мүмкін 2-3 ғана шығар. Бірақ бүкіл хит болған әндер 30-50 жылдан кейін халық айтады деп мен сенімім жоқ. Ақша күні-күнде гүлге кетеді, сөйтіп чеге-чеге өмір өтеді, ұмытылып кешегі. Дәл осындай әуендер бүгінгі тыңдарманның құлағына сіңіп қалған. Қазіргінің тілімен айтқанда хит. Ал композиторлар қауымы бұл үрдістің өткінші екенін ескертеді. Хит ән деп жатамыз. Хит әннің ғұмыры мүмкін 5 жыл болар. 5 жылдың арасында хит әнмен табыс тауып қалуы болады, басып қалуы болады, алып қалуы болады. Ары кетсе 10 жыл шығар. Уақытша бір хит болуы мүмкін. Аздан бір 2 жылдан кейін ақыры жаңағыдай сөне бастайды, жылуы кете бастайды. Ал әнші әрі композитор Ескендір Хасанғалиевтің бүгінгі жеңіл әуендердің орнын патриоттық әндер алмастырса деген асқақ арманы бар. Жалпы менің ойым, мына патриоттық әндерді көбірек айту керек сияқты. Патриоттық әндерді. Ел туралы, туған жер туралы, жалпы отан туралы мінекей.
сол әндер кішкене қазір бізде аздау сияқты көрінеді. Осылайша композиторлардың бір тобы өнердің арзандағанын айтып, саны көп әндердің сапасының сын көтермейтінін жеткізді. Десек те әлі де кеш емес. Сазда әуендер талған биік тыңдарманын тауып, кейінгі ұрпаққа ретро әндер болып жетеді деген үмітіміз бар. Серікқазы Аязбаев, Ерлан Абдуалиев, ревью жаңалықтары. Жаңаның аты қашанда жаңа. Осы аптада табысты фильмдер топтамасында жуырда ғана жарыққа шыққан тың туынды көш бастап тұр. Ал ескі кинокартиналарды шетке ысырып, алғашқы орынға жайғасқан бұл фильмді бір емес, қос елдің киногерлері таспалаған екен. Олай болса, соңғы 7 күнде қаржыға кенелген кинолар топтамасын дәл қазір бірге білетін боламыз. Здесь ведь безопасно, правда? Әлемдегі кинотеатрлардың кассасына осы аптада қаржы толтыру жағынан